Мемлекет башысы Астанадағы санитариялық эпидемиологиялық сараптама орталығына барды. Мұнда қоршаған орта және тамақ өнімдері зерттеледі. Мемлекет башысына орталықтағы заманауи құралдармен жабдықталған зертханалар таныстырылды. Бұл жерде зерттеуге уақыт аз кетеді, қаржыда үнемделеді. Президент іс басқармасы медициналық орталығының басшысы Алексей Цойдың айтуынша, санитариялық эпидемиологиялық сараптама орталығында 8 зертхана жұмыс істейді. Алдағы уақытта зерттеулерді жылына 2000-ға дейін жеткізу көзделіп отыр. Сонымен қатар орталық референс зертхана мәртебесіне ие бола алады. Яғни басқа жерде күмән тудырған зерттеулердің дұрыстығы мен дәлдігін осында нақты анықтауға болады. Қасым Жомарт Тоқаев өз міндетін асқан жауапкершілікпен атқарып жүрген мамандарға алғыс айтып, жаңа сараптама орталығы ел игілігіне қызмет ететіне сенім білдірді. Содан кейін медициналық орталықтың қоғамдық денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі мен стратегиялық маңызы зор екенін атап өтті.